Жеңіс саябағында орналасқан ерлік музейінде бірінші маусым балаларды қорғау күніне орай балауса бағым шаттық пен қуаныш ордасы тақырып аясында қайырымдылық шарасы өтті. Шараға Шымкент қалалық саяси қуғын сүргін құрбандары музейінің ерлік бөлімінің меңгерушісі Сайрам Өге мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің экологиялық ағарту және туризм бөлімінің басшысы ардагерлер кеңесінің төрағасы патриоттық қозғалыс желтоқсан ақиқаты республикалық қоғамдық бірлестігінің Шымкент қалалық филиалының төрағалары арнайы қатысып белсенді балаларға диплом табыстады. Саябақта балалар сурет салып өлең оқып өз өнерлерін көрсетті. Бұл шараның мақсаты балалардың өмірін, құқығын, денсаулығын қорғап оларға қамқорлық жасау. Бүгін ерлік музейінің алдында мынау Жеңіс саябағында үлкен тарихи маңызы зор іс-шара болып жатыр. Өйткені дүниежүзілік балаларды қорғау күні бүгін. Міне сол балаларды қорғау күніне қарсы осы жерде қоршаған ортаны қорғау орталығы арнайы бүкіл Шымкент қаласының балаларының бәрін жинап суреттен жарыс ұйымдастырып жатырмыз. Міне балалар қазір жерге суреттерді әртүрлі өздерінің көңілдерінде тұратын арнайы суреттерін салып жатыр. Арнайы жүри құрылған комиссия. Солар қазір көріп болғаннан кейін баға береміз. Жүлделі орындарға сыйлықтарымыз бар. Әрі бүгін балалар күнін қорғауға байланысты осы Шымкент қаласы желтоқсан ақиқаты республикалық қоғамдық бірлестігінің Шымкент филиалының төрағасының орынбасары Бекботаев Нұржан әнем екеуміз 67 балаларға мектеп оқушыларына бірінші сыныптан 10 сыныпқа дейін костюм шарбалары тегін таратып жатырмыз. Өйткені бұл іс-шарамыз бірінші жыл емес, 5 жыл болды қабатынан өткізіп жатырмыз. Былтыр ғана дәл осындай кезеңде 71 костюм шалбарлар мен арнайы 20 қыз балаға камзолдар тіктіріп таратқан едік. Өйткені бәрі кейде сұрайды, не үшін бүйтіп атыстар деп. Мен айтам, о дүниеге ешкім өзімен бірге ештеңені алып кетпейді, бәрі осы дүниеде қалады. Өйткені біз балаларға өзіміздің осындай игілікті істерімізбен, қайырымдылығымызбен жағдай жасап атсақ, ол балалар ертеңгі күні өсе келе осы қайырымдылықты, игілікті істерді бізден алған үлгісі бойынша ары қарап жалғастыратыны сөзсіз. Сондықтан балалар күні құтты болсын, барлық балаларымыздың қуаныштары көп болсын, қайғылары жоқ болсын, тек қана күлкі болсын.